Әскери бөлімден қару-жарақпен оқ-дәріні ұрлап, оны саудалаған сержант 10 жылға бас бостандығынан айырылды. Бүгін Шымкент гарнизонының әскери соты Абылай Балғынбай мен оның 7 сыбайласына үкім шығарды. Олар қылмыстарының ауырлығына қарай 10 жылдан бастап 3 жылға дейін бас бостандықтарынан айырылды. Қару сатып байып кетуді көздеген әскерилердің сотына арна тілшісі де қатысып қайтты. Әскери бөлімнің сержанты жұмыс орнынан қару-жарақпен оқ-дәрілерді жымқырып, саудалаған үшін 10 жылға бас бостандығынан айырылды. Осы жылдың ақпан айында Түркістан облысы Ордабасы ауданы Бадам елді мекенде орналасқан 10-216 әскери бөлімде қызмет ететін Абылай Балғынбай жұмыс орнын тастап қашып кеткені белгілі болған. Кейіннен ірі көлемдегі 29 дана АК-74 автоматы, 19 дана Макаров тапаншасы және 400-ден аса оқ-дәрінің қолды болғаны анықталды. Қашқын болса, көп ұзамай Алматы қаласынан ұсталған. Тергеу барысында оған 4 ауылда станс тамыры, дивизияның командирі, оперативті кезекші және сол бөлімде келісімшартпен істейтін қатардағы қызметші бас-аяғы 7 адамның сыбайлас болғаны дәлелденді. Олар ұрланғанды тығуға, алып жүруге және сатуға көмектескен. Онтырлай, осы іс бойынша өзінің танысы сотталған Бағдәулет Байдуллалы арынға екі тапаншаны 2020 жылдың қаңтар айының аяғында және ақпан аяғының басында заңсыз сатқан, емденіп, сақтап, тасымалдап, алып жүріп, тығып қойған арын. Сотталған Балғынбай 12 дана Макаров тапаншасын сатып, жалпы 1 360 000 теңге, шатай 1 900 000 теңге, 190 теңге, Орынбек 90 000 теңге пайда көріп, олар заңсыз қылмыс жасау арқылы тапқан ақшаларды өз бас пайдаларына жаратқан. Ал осы қылмыстық істің жасалып жатқан біле тұра құзырлы органдарға хабарламаған Санжар Бекжан болса, 1 200 000 теңгеден аса айыппұлды төлеуі тиіс. Оған WhatsApp мессенджерінде жазған хабарламалар мен аудио жазбалары дәлел болған. Сотталғандардың ішіндегі ең жеңіл жазалған жігіттің қорғаушысы істің осылайша шешілгеніне дән риза. Бекжан Санжарды осы іске қатысы бар деген айып бойынша толық сот ақтап отыр. Ол жағынан біз толық ризамыз. Енді үйіндегі табылған травмат тапанша бойынша айыпталып отыр. Оны енді үкімді алғаннан кейін көреміз. Басқа айып бойынша осында әскери бөліміне қатысы бар деген жерде сот толық оны ақтап отыр. Оған біз келісеміз, әділдікті, адалдықты сот көрсетіп отыр. Сотталғандардың барлығы орташа қауіпсіздіктегі түзету мекемесінде жазасын өтейді. Сондай-ақ әрқайсысы 53 020 теңгеден қазынаға өтемақы төлеуге міндеттелді. Барлығынан сот сараптамасына жұмсалған қаржы да өндіріліп алынады. Қазіргі таңда ұрланған дүниелер әскери бөлімге қайтарылған. Ботагөз Әбжәлел, Нұрлан Бексаидов, Алматы телеарнасы үшін Шымкенттен.